Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Жағымпаз биліктің жылдар бойы басқа мерекелерді қайдан, бірақ 6 шілдені дүркіретіп атап өтудегі шашқан миллиардтарында шек жоқ шығар. Сол әуеніне басып былтырғы елдің жаппай індеттен қырылып, ауруханалардан жататын орын таппай, керек десеңіз анау арнайы жасанды дем беретін баллондарды өз ақшасына сатып алып жатқан халыққа міз бақпастан салют атып, біз сендердің көңілдеріңді көтереміз деген басшылықтың масқарасын ел ұмыта қоймаған болар. Дегенмен биыл алдын ала тілдерін тістеген күні мәлімдеме жасап, ешқандай салют болмайды деген болатын Алтай Көлгінов мырза. Хош, елдегі тәуелсіз сарапшылар жоқтың қасы екенін жақсы білеміз. Бірен саранған азаматтарды байқап қаламыз, солардың бірі Дос Көшім мырза. Өз сөзінде Көшім мырза былай дейді: Қазақстанның ең үлкен тойы тәуелсіздік. Осы тәуелсіздік пен Астананың тойына бөлінетін ақшаны салыстырыңыз, тіліңізді тістеп қаласыз. Астананы тәуелсіздіктің символы дейді. Дұрыс та шығар. Дегенмен, неліктен тәуелсіздік күніне, желтоқсан көтерілісіне немесе бұдан басқа да тарихи оқиғаларға дәл Астананың тойын тойлағандай керек десеңіз, бұдан артық көңіл бөлмеске? Астананың туған күнін тойлау жай ғана жағымпаздық, басқа ештеңе емес. Назарбаевтың төл туындысы, Назарбаевтың идеясы деп қараудан ғана туған. Астананың қабырғасы қаланған тарихи күнді өзгертіп, оны президенттің туған күнімен тұспа-тұс баланың ойыны сияқты көрінеді маған. Астананың туған күнін тойлау бір адамға құдайдай табынудың белгісі сияқты көрінеді маған. Соншама шығынға батып не көрінді әйтпесе. Қазіргі биліктің идеологиялық жұмысы Астананың айналасымен ғана шектеліп қалған сияқты. Сияқты емес, дәл солай. Ұлттық идеология жоқ, жағымпаздық идеологиясы ғана бар қазіргі Қазақстанда, дейді белгілі саясаттанушы Дос Көшім мырза. Қалай ойлайсыз? Дәл осы айтылған пікірге сіздің алып қойсар ойыңыз бар ма? Төмендегі комментарийге міндетті түрде жазып қалдырыңыз. Каналға жазылып қолдау білдіруді ұмытпаңыз.